Алеппо қаласының маңында босқындарға жасалған лаңкестік шабуыл құрбандарының саны 126 адамға жетті. Соңғы мәлімет бойынша марқұмдардың 68-і бала. Бұған дейін 110 адамның көз жұмғанын хабарлағанбыз. Жантүршігерлік қастандық Алеппоның батысындағы Рашидин елді мекенінде болған. Автобустағы босқындар Идлиб қаласынан келе жатқан. Олар аялдаған сәтте жанкешті көлігімен автобус жанына келіп, жарылғышты іске қосқан. Әзірге қастандықты ешқандай топ мойын алған жоқ. Айта кетсек, тұрғындарды көшіру жергілікті билік пен оппозиция арасындағы уағдаластық аясында атқарылып жатқан еді. Соған сәйкес екі тарап Идлиб провинциясында қоршауда қалған төрт қаласының тұрғынын әскерлер бақылауындағы аймаққа немесе қауіпсіз жерге көшіруге келіскен.